халық осы медициналық сақтандыру жүйесінің шарапатын көріп жатыр деп айтуға бола ма? Жалпы жаңашылдықты қалай қабылдады деп ойлайсыз? Әлеуметтік сақтандыру жүйесінен басқа біздің елге альтернатива жоқ. Оны мойындауымыз керек. Осы жүйені енгізіп жатқанда біздің Қазақстанда диспансерлік есепте 2 миллион халық тұрады. Қазір диспансерлік есепте 4,5 миллион халық тұрады. Яғни 4,5 миллион халық қазір өмір сүруге құқық пайы пайда болды. 109 мың операция жылына жасалынады Қазақстанда. 109 мың. 109 мың адамның өмірі сақталынып қалды деген сөз. Армысыздар, бүгінгі подкастымыздың қонағы белгілі денсаулық сақтау саласының сарапшысы Эрик Абенұлы Байжүнісов. Эрик Абенұлы, подкастымызға қош келдіңіз. Рахмет шақырғандарыңызға. Сіз денсаулық сақтау министрлігінде әлеуметтік медициналық сақтау қорында қызмет еттіңіз. МЭМС жүйесін енгізуге атсалысқан азаматтардың қатарында сіз де барсыз. Жалпы Қазақстанда МЭМС жүйесін енгізуге не себеп болды? Өте күрделі, бірақ бір жерден өте орынды сұрақ. Қазір көптеген пікірлер туындап отыр ғой, МЭМС жүйесі керек па, не үшін кесілді, бұрынғы болған тарихты көп адам ұмытып кетеді да. Соң қазір қайтадан соң басынан бастап дұрыстап айтқан дұрыс, орынды деп есептеймін. Оның мәселесі мынандай болған. Өздеріңізге белгілі, біз өткенге біраз көз салсақ, 2010-2015 жылдар біздің Қазақстанда үлкен реформа жүрді. Қазақтың медицинасында тұңғыш рет біз Қазақстан Республикасы денсаулық саласындағы бірыңғай жалпы медициналық жүйені қалыптастырдық. Оның негізгі принциптер қандай болды десеңіздер, біз бюджеттен бөлінген қаражатты бұрын әр аурухананың, емхананың көлеміне, оның биіктігіне қанша адам істейді, сол сияқты көптеген көрсеткіштер бойынша бюджетті беріп отыратынбыз. Сол бағдарламалар бойында жалақы деген сияқты соның бәрі. Ал бірақ сол берілген қаржының қанша адам емделді, қандай сапалы көмек көрсетті ме, көрсетті ме, соған байланыссыз болады бір-біріне. Сондықтан баяғы советтік, кеңестік заманнан келе жатқан принциптердің сол арқылы жалғасы болып келді ғой. Содан сол принципті түбегейлі өзгерту үшін Қазақстанның медицинасына жаңадан бір серпініс беру үшін осы жаңа жүйені қалыптастырудың алдыңғы бір бірінші сатысы ретінде сол бірыңғай жалпы жүйені енгіздік. Сол кезден бастап бюджеттен берілген қаражатты біз әр емделген адамның саны үшін оған көрсетілген медициналық көмектің сапасы мен оның көлемі бойынша төлейтін болдық. Соны енгізгеннен кейін қазір енді көптеген адамдар сол кездегі медицинаға қызығушылық білдіретін адамдардың есінде шығар. Сол кезде еске алсаңыздар, Қазақстанда тұңғыш рет жүрек алмастыру операциясы жасалды. 12-ші жылы одан кейін бүйрек, бауыр алмастыру операциялары жасалынды. Содан кейін мына гемодиализ балаларға түрлі қан ауруларына көрсетілетін сүйек майын ауыстыру сияқты күрделі технологиялар сол заманда кеңінен тарай бастады. Оған қуанышты нәрсе, бір жетінен жаңадан сол озық технологиялардың біздің арамызға келіп қосылғанына біз әбден қуандық. Оны естеріңізде болса, сол заманда Астанада тұңғыш рет ұлттық холдинг ашылды. Яғни оның көрімінде үлкен 5-6 орталық ашылып, әлемдегі ең озық технологиялар сонда алынып келініп, соған мамандар дайындалып, бүкіл Қазақстанға сол технологияларды жаю туралы шешім қабылданып, сол іске асырылды. Мысалға айта кетейін, 2000 жылдың басында, 2005 жылдары Қазақстанда жылына 200-300 ғана жүрек операция жасалынатын болса, 2013 жылдары сол операциялардың саны 30 мың 40 мыңға дейін жетеді. Осы таңда, бүгінгі таңда Қазақстанда 100 мыңнан астам операция жасалды жүрекке, тамырларға әртүрлі. Соның бәрін өсуіне қарағанда өзіңіз байқап отырсыздар, сол жаңа озық технологиялардың келуіне байланысты көптеген бұрынғы емделмейтін аурулардың емі табылып Қазақстандарға қолжетімді болды. Әрине оған қажетті қаржы керек. Әр операцияның өзінің құны бар. Әр көрсетілген көмектің өзінің белгілі құны болады. Сондықтан соның бәрін жеткізу үшін әрине егер сол баяғы деңгейді қалдырып қойылсақ қаржыландыруды, оның арқарда дамуға мүмкіншілігі болмас еді. Соған қосымша әлгі біздің саланы арқарда дамытып, одан арқарда ілгері басу үшін
қаржының жаңадан көзін табу керек болды. Оның жалғыз қана бірден бір оның көзі ол сақтандыруды енгізу. Біз негізінде сол реформаны енгізген кезде сол соның бірінші сатысы деп өзіміз қалыптастырдық та, екіншісі 2010 жылдан бастап, 11 жылдан бастап осы жаңа жүйеге ауысамызда оны бітіргеннен кейін 15-16 жылдары сақтандыруға көшеміз деген сол кезде біз жоспар құрғанбыз. Сондықтан ол аяқ астынан шешім қабылданған шешім емес, оның алдында үлкен тарихы бар, өзінің маңызы бар, өзінің есебі бар, өзінің нәтижелері бар. Соның бәрін сараптай келе біз дайын болғаннан кейін 17 жылдан бастап осы сақтандыру жүйесін енгізу туралы шешім қабылдап, ары қарата осыны заң қабылданып осы енгізілді. Жалпы елімізде мәмс жүйесі енгізілмес бұрын бірнеше елдің медициналық сақтандыру жүйесі қаралды дейді, барып көрдіңіздер. Жалпы қай елдердің жүйесіне көбірек сүйендіңіздер? Сол кезде модельді таңдадыңыздар. Дүниежүзілік банк, Дүниежүзілік банктің қаржыландыруымен бізде үлкен сарапшы тобы құрылып, сол әлемдегі қанша озық мемлекеттер бар, солардың барлығының жүйелерін біз тексеріп қарап шықтық, сараптадан өткіздік. Оның келген бізге сарапшылар да сол туралы айтып берді, өзіміз де бар, өз көзімізбен көрдік. Негізінде өзінің 3-4 бағыты бар. Соның ішіндегі бізге Қазақстанға сай келетіні сол 1-2 жүйе. Соның ішінен таңдап жүріп, біз ең бізге қолайлы, біздің жүйеге келетіні, сіңетін осы әлеуметтік сақтандыру жүйесін енгізгеніміздің себебі сол. Әлеуметтік деген саланың сақтандырудың жүйесінің басқадан ерекшелігі, ол әлгі бүкіл денсаулық сақтау саласындағы жауапкершілікті ынтымақтастықпен бірге көтеру. Жай тілмен айтқанда, ол мына қазақтың асары сияқты. Сол принципіне негізделген, әр адам өзінің шамасы келгенше өзінің қара жалақысынан белгілі бір мөлшерді қорға салады да, егер науқасқа душар болып, ауруға душар болып, қанша қаржы керек болса, сол қордан оның берілген мөлшеріне, оның үлесіне қарамай, ана емінің толық құнын төлеп отыратын сондай жүйе. Әлеуметтік деп аталатын сол. Сол бұрынғы біздің ана келе жатқан жүйеге ең лайықты жүйесі осы болғандықтан, сол осы модельді енгіздік. Енді бұл айта кетер бір жайт. Осы күндегі сақтандыру жүйесі енгізілген мемлекеттердің барлығы осындай жүйені енгізуге қазір ынтасын білдіріп отыр. Жаңа жеке сақтандыру, ерікті сақтандыру жүйесінде істеп жатқан мемлекеттердің бәрінде негізгі ары қарата қойып отырған өздерінің сол мақсаты осындай жүйе құрсақ дейді. Сондықтан біз қазіргі сол дүниежүзілік сақтандыру жүйесіндегі ең озық технологияларды алып келіп Қазақстанға енгізген осы жүйені таңдағанымыз сол себеп болатын. Оның ішінде қай мемлекет ең деп айтсаңыздар, негізінде ол Еуропа мемлекеттерінде, Скандинавия мемлекеттерінде қалыптасқан жүйе. Сол жерлерінде сарапшылар келіп көптеген біз көмек жасады. Сана есептеу, хисаптарын бәрін шығарып деген сол үлкен осындай талдау жұмысынан кейін, экспертиза жүргізгеннен кейін ойланып істелінген нәрсе негізінде. Оның бір үлкен есебі бар ар жағында. Сондықтан осы жүйе, осы әлеуметтік жүйенің енгізілген себебі сол. Жалпы 2020 жылы осы COVID-пен тұспа-тұс келіп қалды, иә, мәмс жүйесі енгізілген кезде. Жалпы халық осы медициналық сақтандыру жүйесінің шарапатын көріп жатыр деп айтуға бола ма? Жалпы жаңашылдықты қалай қабылдады деп ойлайсыз? Алдында сөз басында айтып өттіңіз, иә, кейбіреулері құптамайды деген секілді, иә. Қазақтың бір ұлы сөзі бар ғой, жан ауырмағанның Құдай мен ісі жоқ дейді ғой. Біздің медицинаның бір өзінің бір ерекшелігі, адам ауырмаса медицинаны жамандай береді. Істемейді, анау жоқ, мынау жоқ деп елдің айтқаны. Адам жанын қиналып ауырғаннан кейін, мысалға ол жүйеге өзін кіріп, соны өз көзімен көргеннен кейін өзің сол ойың өзгереді. Өйткені біздің медицинаның, мысалы, қазір көрсетіп атылған көмегіміздің сапасын білгіңіз келсе, сіз қазір осы кез келген ауруханаға барып, реанимациядағы балалардан, науқастардан, біздің апа-апаларымыздан сұрасаңыздар, олар шындықты айтып береді, қандай операция жасалғанын. Мысалға, сонау Атыраудан немесе Маңғыстаудан осы Астанаға келіп, қандай күрделі операция жасалып жатқандарын айтып береді бәрін.
Бірақ біз оның бәрін шегеріп тастаймыз да, біреудің жазған әлгі әлеуметтік салаларда осындай болыпты, анау қабылданып дегенге еліп қазір кетеміз да, біз енді тырнақтың астынан мінездейміз ғой негізінде соңғы кезде. Соның арқасында осындай бір белгілі бір пікір қалыптасып келе жатқаны бар. Бірақ енді айта кетер нәрсе, ол сақтандыру жүйесін енгізу Қазақстанда ол бір процестің аяқталған емес, ол процестің басталғаны. Біздің енгізгенімізге 3-4 ақ жыл болды ғой. Сонда шынам керек. Бірте-бірте жүріп, арғарда жылжи береді. Мысалға, жаңа өзіңіз айтып отырғандай, пандемия кезінде сақтандыру жүйесі болмаған кезде, біз соншама қыруар дәрілер алып, вакциналар алуға шамамыз келер ме, келмес пе деген сұрақты қазір ешкім қоймайды да, бәрі ұмытып кетті ғой. Мысалы, бірінші жылы сақтандыру жолы енгізгенде біздің межеміз мысалға 140 миллиардтай теңге жиналама жиналмайма деп өзіміз қауіптендік. Бірақ сол жылы 160-170 миллиардтай жиналды мысалы. Яғни біздің жүйе істеп кеткеннен кейін қазір мысалға 200 миллиардтай қорға жиналып отыр жыл сайын. Соған қарағанда ол қосымша келген қарызы, ол қарызы ешқайда сатып алуға басқа кетіп жатқан жоқ. Тек қана адамдарды емдеу үшін, солардың нәтижесін жеткізу үшін соған жібереді. Қазіргі кезде мысалға қазіргі айтып өттім жаңа операциялардың саны қанша істелініп жатқанын, қандай технологиялардың енгізіліп жатқанын айттым. Сонымен көз алары айналаларыңызға қазір қарасаңыздар, әр үйдің астында қазір жекеменшік медициналық орталықтар ашылып жатыр ғой. Клиникалар. Көп қормен жұмыс істейді. Әрине солардың бәрін қордан қарыз алғаннан кейін сол жекеменшік орталықтардың көптеген ашылып жатқанының себебі сол себебі. Біз мысалға сақтандыру енгізер кезде біздің жүйеде жекеменшік мекемелер істеген емес ешқашан. Сақтандыру енгізгеннен кейін қазір мысалға амбулаториялық жүйеде әлгі үйден келіп емдейтін жүйеде қазір оның 60% қазір жекеменшік мекемелер. Жекеменшік емханалар, жаңа орталықтар түрлі-түрлі. Солардың бәрін кеңінен қалыптастырғаннан кейін әрине бәсекелестік туады. Бәсекелестік болған жерде сапа болады. Сондықтан оның бәрін өйтіп ары қарата жылжыта бермесек, тек қана сол бір бюджеттік көзден отыра берсек, онда ешқашан қызметтің сапасы да нәтижесі де болмайды. Сондықтан бәлкім сапа артқаннан кейін сұраныс та артатын шығар. Әрине. Сол сондықтан енді мен бір жерден түсінемін, өйткені қазір экономика дамып келе жатыр, күрлі цифрлық технологиялар дамып келе жатыр. Медицинаның өзі консервативті жүйе ғой. Біз бұрыннан қалыптасқан дәрігер мен адамның науқастың арасындағы қарым қатынас, әлі көптеген қағаз жазу деген сияқты бюрократиялық заттар баяғыдан қалыптасқан. Оны бір күнде жойып жіберу мүмкін емес. Сондықтан қазір осы 3-4 жылдың ішінде ақырындап бірте-бірте цифрлық заттар біздің күнделікті қызметке кіріп жатыр. Солай менің ойымша 4-5 жылдың ішінде бір түзеледі. Содан кейін осы қазіргі экономиканың жағдайына кірсек, енді шындығына керек біз қазір осы экономикада болып отқан сол технологиялардан біздің медицинамыз артта қалып келе жатыр. Қазір халықтың әсірі жастардың наразылығын тудыратын сол себеп. Өйткені қазір бүкіл өміріміздің бәрі смартфонда ғой. Телефонмен билетті аламыз, билетті сатамыз, бірімізге ақша аударамыз. Соған әдінен үйреніп қазір елде уақыт жоқ. Ал емханаға телефон соғып, мысалы 3 сағат күту, 5 сағат күту, немесе 1 апта деген кел деген. Дер кезінде алу керек. Иә, адам түсінбейді де, маған қазір бер деп, қызмет ету, біздің қызмет көрсететін салалар бар ғой енді. Мысалға шаштар аз деген сияқты. Медицинада емес, медицинаның өзінің кәсібі де бөлек. Сондықтан бізде кішкене күте тұру керек. Өзге елдерде қалай? Вот салыстырып айтайықшы осы ретте. Көбі дер кезінде алғысы келеді шынымен. Анализдерге жолдаманы қазір бер дейді, операцияға жолдаманы қазір бер дейді мысалы, иә. Өзге елдерде ұзағырақ күтеді дейді негізі. Ол сөйтіп айтсақ, мысалы, жазылып жатады, иә. Өзге елдермен салыстырудың қажеті жоқ дейді де, біздің елде басқаша болу керек деп талап етеді де. Иә, өзге елдерде 3 айдан бастап 3 жылға дейін күтеді. Күтеді. Мысалы, жоспарлы көмекті қабылдау үшін бір маманға жазылып, соған кіру үшін. Операцияны айтып отырсыз. Операция болсын, мысалы, консультация алу, оның бәрі күтіп отырады. Оларға өзі үйреніп кеткен олардың еттері. Бұл жерде бір үлкен бір мәселе бар. Сіздің бұл сұрағыңыздың арты жағында тағы бір мәселе бар да. Мысалы, басқа мемлекеттерді алғанда, Европа болсын, Америка болсын, Азиядағы мемлекеттердің бәрінде, ол жерде ешқашан
тегін медициналық көмек болған емес. Бәрі ақылы. Ақылы деген өте қымбат, көп адамның шамасы келмейді де, тек қана белгілі бір 20-30% қана халық сол медициналық көмекті алады, қалғандар ала алмайды деген сөз болған ғой. Содан жылдан келе-келе сақтандыру жүйесінің пайда болған сол себеп. Халыққа көмек көрсету үшін, соның аясын кеңейту үшін сақтандыруды өз мемлекет, басқа да қорлар өзінің мойнына алып, солардың ақшасын жинап, сол беріп отырған осы жүйеге ауысқан деген сөз. Біз 70 жыл, 80 жыл тек қана тегін медициналық көмекпен келдік. Тек тегін медициналық көмек. Соның кейін соғылың үстіндегі сақтандыруды енгізгеннен кейін елдің бәрі тегін болған, тегін заттың құны болмайды, оның дәмі де болмайды. Сондықтан бізге қазір беру керек, осылай беру керек деген әңгіме содан шығады. Бірақ оны шешуге бола ма? Оны шешу үшін жаңа қаржыны кішкене көбірек бөліп, жаңа бәсекелестікті ары қарата дамытсақ, жаңағы менің айтқан 60% деген ол аз, өте аз. Соны ары қарата дайындап, жекеменшік пен мемлекеттік ұйымдастырдың санын бірдей қылып, тіпті жекеменшікті одан да көбейтіп, бір жақсы жүйе құйсақ, ана науқас үшін, ауру үшін солар таласатын заманға жетсек, сол кезде қазіргі айтып отырған проблемалар шешіледі. Жалпы байқағаным, көбі осы өзіңізді айтып өттіңіз, кеңестік денсаулық сақтау жүйесін аңсайтын секілді. Не себепті? Қазір, мысалы, денсаулық сақтау саласына қаржы бөлініп жатыр. 2019-мен салыстырғанда, мысалы, қазір 2.8-ге жетті, мысалы. Бірақ та бұрын барлығы тегін болған дейді. Не себепті? Бұрынғы кеңестік денсаулық сақтау саласын аңсайды. Шынын айта келгенде, мысалға, кеңестік дәуірдегі... Ол кездеде кезек көбірек болған секілді. Қазір пазаписе жазылады, мысалы, көбі. Негізінде ол сол кездегі жүйе, мысалға, кеңестік дәуірдегі енгізілген жүйе, енді сол медициналық жүйенің идеалды есептер көрді. Бәрі тегін, бәрі келеді, кез уақытта ауруханаң бар, емханаң бар. Сондай шет жағасына айтқан кезде елдің бәрі бір ертегі сияқты қарап отырады. Негізінде ол жүйенің қазіргі жүйеден бір ерекшелігі, мысалға елдің бәрін қара нан мен қара суға байлап отырғызып қойған болады. Ол жетеді осы саған деп. Ары қарата оған ақша керек деп, тек қана соны беріп адам соны үйреніп кетеді ғой. Сол сияқты үлкен жүйе, өте адамға ыңғайлы, тегін. Бірақ соның ішінде көрсетіліп отырған мемлекет, яғни медициналық қызметтердің көлемі, беріліп жатқан дәрі-дәрмектердің көлемі өте аз болған. Тек қана сол бәріне тегін, бірақ өте аз. Сондықтан оны біз кеңестік дәуірде жұмыс істеген мен өзім айтарым, ол кезде басқа технологиялардың бар екенін біз білгенде жоқпыз. Мен айтып отырмын ғой, біз тек жүрек алмастыру операциясын 2012 жылы жасадық. Ал дүние жүзінде ол операция бірінші рет 1962 жылы жасалған. Сонда біз сонда 40 жыл, 50 жыл солардан қалдық қой артқа. Солардан жетуіміз керек. Біздің енді сол ары қарата сөйтіп жүре берсек, біз қайда боламыз деген әңгіме туынды, сұрақ туынды. Ол бір, екіншіден ол жүйе өте үлкен қаржыны қажет ететін жүйе. Бүлкін сол, бүкіл біздің жүйені тек қана бюджеттік ақшамен, қаржымен қаржыландырып тұру деген, соны дүниежүзілік деңгейге көтеру үшін, мысалға жаңа өзіңіз айтқан, жалпы ішкі өнімнің 5%-нен кем бермеу керек. Ол 5%-ті бөліп, жүйеге жыл сайын беріп отырғанда ғана сол жүйе нәтиже береді. Ондай қаржы беруге үкіметтің шамасы келе ма, келмей ма? Ондай жүйеге ауысып, соншама көлемін беріп отырған бірден-бір мемлекет бұл дүниежүзінде қазір жоқ. Сондықтан әр медицина саласында қаржы көзін таңдау кезінде әр мемлекет түрлі-түрлі қаржы көздерін іздейді. Сақтандыру, ерікті сақтандыру, ақылы көмек деген сияқты 5-6 жүйемен білдіріп, жаңа 5%-ке ең кемінде жеткізіп отырса, сол кезде жүйе тұрақты болады. Ал бір ғана бюджеттік көзге қарап, нетіп қарап отырсаң, онда ешқашан дамымайсың. Оны енді көп адам қазір ұмытып қалды негізінде, былай қарасаң. Мен қазір өзіміздің, мысалы, 50-ден асқан көрермендерден қазір есіне түсірсе, сол кеңес дәуіріндегі, мысалға, емханаға, ауруханаға жату үшін
өзің үйіңнен тамағыңды алып баратын, мысалы үйдің төсек орныңды аласың, ана дәрінің тізімін береді, оны сатып аласың деген сияқты. Ол түр бәрі бастан өткен нәрсе ғой. Мен өзім сол кезде хирург болып жұмыс істедім мысалға, соның бәріне біз қағазға жазып беретінбіз, ол келместең операцияда жоқ, ештеңке жоқ. Сондықтан ол жақтарымызды ұмытып кеттік та қазір, ой бәрі тегін еді деп айтқан. Дәрі дәрмек табудың өзі өте қиын болады мысалға. Ең жақсы деген дефицит дәрілерді тек шетелден алып келетін, оны тығып әйдір сатып бірдеңке қылып жүретін. Енді қазір оның бәрі ұмытылып кетеді. Адам өзінің, адамның психологиясы сондай ғой, өткеннен тек жақсылықты көреді де жамандықтың бәрін ұмытып кетеді. Соны қазір енді қаншалықты өсіп отыра береміз, ана күште қалып қойған сияқты. Елмен қатар жеткізу үшін бізде дамуымыз керек деп осындай жүйені енгіздік. Енді мысалға мен айтарым, қазір мысалға жүрек алмастыру операция болып отырмыз. Қазір сол кардиология орталықта жасанды жүрек жасап жатыр. Жасанды жүрек жасайтын орталықтар дүние жүзінде санаулы ғана. Сол 5-6 орталық бар. Соның біреуі Қазақстанда. Бүкіл Орталық Азиялық мемлекеттердің ішінде жүрек алмастыратын тек біз ғана. Ана бүйрек өкпені ауыстыратын операция жасайтын тек біз ғана. Сөйтіп бәрін айтып отырсаң, айтып жатсаң енді оның бәрін ауыз толтырып айтып мақтануға тұратын нәрсе. Оны біз көргіміз келмейді де, біз жаңағы кеңес дәуірінде болса қой, әркім сол баяғы қалып елден қалып жүре берер едік. Біз өзіміз істедік қой, біз білеміз. Сондықтан жақсы, егер медицина өзімізде болсын десек, біздің дәрігерлер қабілетті, сондай бәрі дамыған болсын десек, онда ол қажетті, сондай өзінің қаржысын қажет етеді, онсыз даму мүмкін емес. Кеңестік дәуірден кейін жалпы өзіміз егемендік алдық, егемен еліміз, өзімізде өсіп өнуіміз керек деген секілді. Әрине. Жалпы осы мәмс жүйесі енгізілмей тұрып, ақпараттық түсіндіру жұмыстары көбірек жүргізілді. Сол кезде ақпарат тым артық беріліп қойған жоқ па? Мысалы, уәде мүмкін көп беріліп қойған жоқ па? Солай ойламайсыз ба? Бұның айтық бұрын. Себебі көп айтады да, маған түсіндірген кезде, мәмс енгізілетін кезде, маған КТ, МРТ тегін болады деп айтты. Маған анализдердің бәрі тегін болады деп айтты деп айтып азаматтар сөйтіп әлеуметтік желілерден көп көріп отырамыз. Мүмкін уәде көп беріліп қойған секілді. Оның бұл сұрақтың бір жасырынды жағы бар. Оны қазір соны айтып жүрген адамдар да, мысалға үлкен-үлкен мінбелерден айтып жүрген да азаматтарың өзі ұмытып кетті. Біз басында осы мәмс жүйесін енгізгенде өзіміздің есептеуіміз бойынша, мысалға әлгі 5%, 1.5% деп белгіледік қой, әр елдің санатына байланысты. Соның бәрі үкіметтен талқылау өтіп, мәжіліс өткен кезде сол проценттердің бәрі екі есе қысқарып тастаған. Ана мәмістің мойнына алған міндеттемелер, мысалы осыншама миллиард болса, сол қысқартудың нәтижесінде кейін қаржын жинау ретінде кете 220-230 миллиардтай аз жиналды. Ал мойын қалған міндеттемелер одан да көп. Сондықтан екеуінің сәйкестік болмай қалған себебінен әлгі көптеген міндеттемелердің қазір орындалмай жатқан себебінің бірден бірі осы. Сол кезде сол ұсыныстарды енгізбей сондай шешім қабылдаған адамдар арамызда жүр ғой, бірақ енді сол неге ұмытып кетіп қазір соны кінә тағатынын білмеймін. Енді сол міндеттемелерді енді орны толып тұрғаннан кейін ол ақша қайдан келеді? Оның бірден бірінші көлігі көзі оны ішіндегі мәмістің өзінің ішіндегі міндеттемелерін басқа бағдарламаларын қысқартып соған ауыстыру, немесе екінші көзі соны ақылы көмекке ауыстыру. Мысалы сол әлгі қалдыдан шығарылып жатқан шығындар көбейіп жатыр дегеннің сол бірден бірде себебі сол. Қазіргі медицинада әр көрсетілген көмектің, әр жасалған операцияның, әр берген консультацияның өзіндік құны бар. Сол құнмен тариф бойынша мәміс әр мекемеге сол төлейді. Сондықтан жай ештеңке шықайда ақыл қарыз кетіп қалу мүмкін емес. Ауыл сол айтылған көмек немесе операцияның жаңағы құны белгіленбеген болса, әрине оның арқартылы орын толмай қалған деген сол содан шығатын нәрсе. Қарыздың пайда болуының бірден бір себебі осы. Елімізде осы мәмс жүйесі енгізілгелі 11 миллионнан астам азамат жеңілдік санатына кіреді. Олар мысалы балалар, тағы зейнеткерлер,
жеңілдік санатына кіреді. Сосын жүктілер мен балалар стоматологиялық қызметті тегін алады. Сосын дербес төлеушілер осы 51 мың теңгені бір жылға төлеп сақтандырылған болады, егер медициналық көмек керек болса, шектеусіз ала алады. Ол алдында айтып өттіңіз ғой, Еуропа елдеріне қарадық, неттік деп. Қай елдерде бар, или қай елдерге мүмкін жоқ шығар? Өзіміздің елімізде мүмкін жеңілдік жасалған болар. Ол тамаша мүмкіндік қой. Толы біздің өзіміз 20 миллионның 11 миллионы, 12 миллионға жуық. Мемлекет есебінен сақтандырған. Сол, мемлекет сақтандырып отыр ғой. Біздің жұмыссыздар, біздің зейнеткер, қария апаларымыз, аталарымыз, сонда тіпті түрмеде отырғандардың бәрін мемлекет өз мойнына алып, мәмсіз ақшасын бөліп отыр. Жаңа әлеуметтік сақтандыру деген сол. Қалған жұмыс істеп, қызмет істеп, әйтер тірлігін көрсетіп жүрген адамдар өзінің жалақысынан берілген бөкішке сол аздаған процентін қорға төлейді. Енді оны сақалыстыра келсек, Еуропа елдерінде олардың жалақысында білесіздер ғой, сол жалақысының 10-15%-ін дейін сол сақтандыру қорына жібереді. Біздікі, өздеріңіз білесіздер, 2.5-3%-ден аспайды. 2.5-3% олардың 15%. Кейбір мемлекеттерде, мысалы, арда ақыш жағында 25%-ке дейін барады. 20%-ке дейін салсаң қорға жібереді сақтандыру өзінің несіне көлеміне байланысты сақтандырған сақтандырудың пакетінің. Соған қарағанда бізде көп аз, әрине аз. Оны енді бірақ бір күні көбейте сол деген әңгіме емес. Сол жиналған сол аз процентке үкіметтің берген ақшасын берген қазіргі біздің жинаған қорымыздағы ақшасы сол 2.5 триллионға жетеді. Мысалы, сол 2.5 триллионға алғыланған мемлекеттің қордың өзінің міндеттемелері бар. Жаңа айтып отырған түркіге көлемі. Сол жеткілікті ма? Жоқ, жеткіліксіз. Бәленбай ақша әлі жетпейді. Сондықтан не істеу керек? Соны ары қарата сол шешу жолдарын қазір қор да, денсаулық сақтау министрі де соның жолдарын іздеп жатыр. Жаңа дербес төлеушіні айтып өттік қой, мысалы ол бір жылға төлейтін сомасы 51 мың теңге ғана, а егер мысалы оған қымбат оталар жасау керек болса, анализдер тапсыру керек болса, ол бірнеше миллионның қызметін де алып қоюы мүмкін, иә? Бұл жағы барлығы ескерілді ме негізі мәмшіше сеңіз? Негізінде әлгі сол көбірек қаржы кететін сияқты осы жеңілдік санатына кететін азаматтарға, иә? Жиі-жиі оқимын да осы, сонда кейбір кезде сол әлеуметтік желілерде мен сол 51 мыңды жылда өткіземін, соны маған қайтарып бер, неге қайтарып бер, қайтарып бер, айтады. Жарайды, айналайын, 50 мың төледім жылына 50 мың, 10 жылда жарайды 500 мың болсын. Біздегі ең кем деген қарапайым стационардағы операциямыз 300 мың, 400 мың тұрады. Жаңағы жүрек алмастыру операцияларымыз 10 миллионға кетеді. Оны ары қарата күрделі онкологиялық біздің операцияларымыз 40-50 миллионға кетіп қалады. Кейбір қазіргі өзіңіз көріп жүрсіздер ғой, әлеуметтік желілерде жазылып жатыр. Кейбір біз берген үкіметтің берген дәрінің құны, бір дәрінің курсы жаңа емдеу 1 миллиард теңгеге жетеді. Соны егер мысалға жаңағындай дербес сақтандыру жүйесін алса, қайдан табар еді ол ақшаны? Сондықтан сақтандыру жүйесіндегі ең бір негізгі қағида ол адамға тәубешілік керек. Құдай сақтасын, науқастан ауырып қанып бір қатерлі ауруға шалдықпасаң, медицинаның қазіргі технологиялары беріліп жатқан дәрілер өте қымбат. Дүниежүзілік дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының мәліметі бойынша жылына әлемде 100 миллион адам, жылына 100 миллион адам медицинаның көрсетілген қызметіне қарыз таппай қайырылып кетеді дейді. 100 миллион адам жылына. Біздің Қазақстанда қазір айтыр жаңа 11 миллионды біз сақтандырып, қалғанынан 3 миллион жұмыс істейтіндер бар. Соның бәріне Құдайға шүкір қашықтап келе жатырмыз ғой. Сондықтан келгенде шамасы келгенше мемлекет беріп, бүкіл дәрі-дәрмекпен қазір бәленбай миллиард ақшаға беріп жатыр. Соған тәубе деп қазір ары қарата қаржы көзі үлкейіп, жаңа қаржы көбейген сайын әрине жаңа міндеттемелер де кеңейе бастайды. Сол кезде жаңа айтылып отырған басында бастағанымыздай көптеген күту кезеңі де барлығы да түзеледі ол бірте-бірте. Бірақ бір жылдың ішінде, екі жылдың соң бір жазы шешіліп кетеді деп ешкім оны уәде бере алмайды. Жаңа сөзіңізді айтып өттіңіз ғой, осы жұмыстар атқарылып жатыр, қор денсаулық сақтау министрлігімен бірлесіп жұмыстар атқарып жатыр деп. Десе де осы мәмс жүйесін мемлекет басшысы бірнеше рет сынады, иә.
премьер-министр, депутаттар сынға алып жатады. Десе де, мін түзелмей, сын түзелмейді деп айтып жатады. Осы мәмс жүйесінің жалпы қазіргі аяқ алысын қалай бағалайсыз? 4 жылдың шамасындай болды, бет алысы бойынша өзіңіз ойыңызды айтсаңыз. Көңіл толады деп айта алмаймын әрине. Онда себеп түрлі. Уақыт керек шығар. Түрлі себептер де көп. Мысалы, басшыларында жиі ауысу дегені бар, команданың ауысу дегені бар. Көптеген сұрақтар өте көп. Өзің ішінде өзің басында бастап жұмыс істегеннен кейін мен әлгі бір бүйрегім тартып тұрғаннан кейін де келіп өзіңізге сұхбат беріп отырмын ғой. Оған жүйенің сақтандыру қорының моделдің ешқандай кінәсі жоқ. Мысалға, білетін адам, мысалға, берсеңіз ол арбаны айдап кетеді ғой, білмейтін адам айдай алмайды. Сондықтан сақтандыру жүйесіндегі ең бірінші осы жүйені енгізетінде жасайтындар мамандар. Соның ішіндегі жаңа сарапшылар, ішінде істеп отырған жұмысшылар. Егер солардың біліктілігі артып, солардың сақтандыру жүйесінде тегінен енгізген адамдар болса, осы қазіргі жиналып қалған проблемаларды тез шешуге болады. Енді қазіргі мына соңғы команда білікті мамандар келіп жатыр. Осылар соның бәрін түзетеді ау деген үміт көп. Бірақ оларға көмек керек. Оны сынап, сабалай берсек, осы қайда бармайды ғой. Біздің бір айта кетер нәрсе, жаңағы екі жарым триллион деген ақша, ол бұрын бюджеттік қазыналық процедуралардың арасында жүрген кезде оның ішінде соны игеру ары қарата жаңағы нарықтық экономикаға өткізу мүмкін болмайтын. Қорды құрып соған ауыстырудың себебі жаңағы айтып отырмын ғой, әр аурудың науқастың емдеу нәтижесінде оның сапасына байланысты төлеу деген ол ана қарызға кішкене бостандықты қажет етеді. Әр емхана мысалға бұрынғы жүйе болса, мысалға екі емхананың бюджеті бірдей, сол екеуіне бөле беретінбіз ғой, айырмашылығы жоқ. Қазір жоқ, сен көбірек науқас емдесең, сен көбірек аласың, сен емдей алмасаң, сен азырақ аласың деген сондай принципке ауысып жатырмыз бірте-бірте. Сол ауысқан кезде адам жаңа бәсекелестің арқасында жаңа сапаның бәрі өзгеретін заман сол кезде келеді. Қазірше соны толыққанды енгізуге өкінішке орай біраз жағдайлар болмай тұр. Оның ішінде жаңа қаржы жетістік бар, басқару жүйесінде кемістіктер бар, түрлі принциптер бар. Енді бірақ қолға алып оны дұрыстап істемесек, одан ары қарата біздің саланың ары қарата дамуына үлкен сұрақтар бар. Бір, екіншіден сақтандыру, әлеуметтік сақтандыру жүйесінен басқа біздің елге альтернатива жоқ. Оны мойындауымыз керек. Қазір көптеген сарапшы сымақтар айта жатыр ғой, әлгі дербеске сақтандыруға ауысуымыз керек. Еріктіге ауыстыру, сақтандыру қорының ақшасын таратып беру керек деген сияқты әңгімелер көптеген популистік заттар алып жатыр. Жарайды, енді оны жасауға болады, бірақ оның қазір мысалға бір қорға жиналған қаржының қайда кетіп жатқанын жан жақты тексеріп отырып әйтеуір процент. Енді қазір 20 сияқты қорды құрып бір Қазақстанға, сол қаржының бәрін бөліп берсек, ертең оның артына қайдан таба аламыз? Ол жеке әлгі жаңа ерікті сақтандыру қорларының жиналған әр сақтандыру қорының өзінің күнделікті қызметіне алып қалатын проценті бар ғой, солардың кейбір проценттері 40%-ге жетеді. Жаңағы 2,5 триллионның жарайды 40 болмасын, 20%-ы сол жүйеге қалсын дегенсек, оның артынан қайда кетіп жатқанын бәрі өзіңіз білесіз ғой, оның арғы неге алып келіп соғатынын. Сондықтан ондай популистік әңгімелердің бәрін тоқтатып, негізінде осы жүйемен ары қарата жүруіміз керек. Бірте-бірте көш түзеледі, оған уақыт керек, шыдамдылық керек. Жаңа өз сөзіңізде де айтып өттіңіз, медициналық сақтандыру қорының жалпы жүйесінің, мәмс жүйесінің негізгі қағидасы бірлескен жауапкершілік. Бүгін сіздің көмегіңіз тисе, мысалы ертең ол азаматқа мысалы медициналық көмек керек болуы мүмкін. Десе де азаматтардың арасында аударған ақшасы тек өзіне жеке шотқа түссе екен деген азаматтарда баршылық. Сіздің ойыңыз қандай осыған байланысты? Жаңа айтып отырмын ғой, 50 мыңды және жекеменшік жарайды 20 жыл дегенде көбі тісін емдеткісі келеді. Мысалы 20 жылда жинайтыңыз жарайды 1 миллион 2 миллион теңге болсын, ол неге жетеді? Жаңа айтып отырған тісіңіздің өрісі қазіргі арзан емес, қымбат болып тұрады. Сол біреуге ақшаның кеткенін қаламайды да, мысалы мен қазір ауырып жатқан жоқпын дейді, бірақ түсінгілері келмейді. Мысалы сондай азаматтар көп қазір. Жылына Қазақстанда 4,5 миллион халық ауырады да біздің
ауруханаға түседі. 120 миллиондай адам, бір адам емхана келеді ғой, соның бәрін санағанда 120 миллион рет біздің қазақстандықтар емханаға барады. Жеке меншікке барады, анда барады, мында барады. Қазір жаңа айтып отырым, осы біз екеуміз сұхбаттасып отырғанда Қазақстанда бір күннің ішінде 400 әйел босанады. Бір күнде 400 әйел босанады. 3000-дай операция жасалынады бір күнде. Соның бәрі істелініп отырған бәрі қайтан жасалынып жатыр. Мысалға қазір осы кезде екеуміз сөйлесіп отырған кезде қазір реанимацияда науқастар жатыр. Күрделі түрлі диагноздар. Ертең мысалы пандемия болып қалуы мүмкін, тағы да құдай сақтасын, талай нәрсе болуы мүмкін. Соған бәрі қайда кетіп жатыр деп жаңа басында егер сол қазіргі сол мынандай жүйе жасау керек деп сол біздің сарапшылардың жаңағы тізімін алып қарасаңыз негізінде 40-қа жетпеген жастар 10 жыл шыдай тұрыңдаршы айналайындар содан кейін ана бір жерлеріңіз буындарыңыз сыздап адам бел ауыр бас ауыра бастаған кезде сол кезде медицинаның нағыз негізі не екенін сол кезде барып өзің көзіңмен көрген кезде ғана түсінесің жаңа айтып отырмын ғой қазір қатерлі ісік мен енді бір тағы бір мысал айтып кетейінші мысалға мен жұмыс істеп жүрген кезде жаңадан мысалы 2000 жылдары сол кезде істеп жүрген кезде бізде қан аурулары мен қатерлі ісік аурумен ауырылатын 5 жастағы балалардың 93-95% бір жылдың ішінде шетінеп кететін қазір солардың 95% өмір сүреді мысалы кішкентай шақалықтарды да өмірін сақтап қалады қазір әлгі көптеген күнделікті айтып жатады ғой осындай науқастардың саны көбейіп кетті неге ой деп сіздер түсінулеріңіз керек біз дәрігер болып істеп жүрген кезде сол науқастардың бәрі өліп қалатын әр инфаркт екінші инфаркт деген үлкен кісілерден сұраңыздаршы екінші инфаркт деген ол өлім мен бірдей болатын бір инфаркт алыпты дегенің адам төрт ай ем болып 4 айдан кейін ары қарата инвалидностьке өтіп ары қарата мүгедектікпен жүріп егерде арған екінші инфарктісін күтіп әрі өзі көзі бақырайып жүретін дәрі дәрмек ештеңке жоқ оның бәрін неге ұмытып кетеміз қазір инфаркт жаңағы қан қысымы деген ауруларды келсеңіздер қазір әр облыс орталығында ангиограф бар келеді да стенд қойып береді дәрі қазір инфарктпен мысалға қан айналымы ауруларымен науқастардың қазір өлім көрсеткіші мысалға сол 90 жылдармен салыстырғанда 10 есе азайды қазір сол кезде қарасаң қазір сол кездегі біздің көрсеткіштермен қазіргі көрсеткіштер салыстыруға мүлде болмайды бізде жылына бәленбай әйел босанғаннан кейін қайтыс болатын қазіргі біздің көрсеткішіміз әйтеуір европаға жақындап келе жатырмыз оның бәрі аяқ астынан шығарған нәрсе емес қой сол жаңа технологияларды енгізілген нәрсе жоқ біз әлгі баяғы өзіміздің халықтық еммен емдеп жүре береміз ба жоқ біз ана басқа озық мемлекеттердің дәлелденген медицинасын аламыз ба сол екі жақты салыстырған кезде жақсы медицина ешқашан арзан болмайды онысын түсінуіміз керек ол бір екіншіден бір түсінетін адамның кез келген адамның миына жаңағы сарапшылардың миына бір құйып қоятын нәрсе медицина жақсы болған сайын қоғамда науқастардың саны көбейеді өйткені жаңағы қатерлі ісікпен ауырған жүрегі ауырғандар бұрын өліп қалатын науқастар қазір өмірге деген құқығы пайда болады адамның бір жылғы өмірі бес жылғы өмірі қанша тұрады оны кім есептеп көрген сол қазір солар науқастардың саны мысалға біз осы 10 жылы осы жүйені енгізіп жатқанда біздің қазақстанда диспансерлік есепте 2 миллион халық тұратын қазір диспансерлік есепте 4.5 миллион халық тұрады яғни 4.5 миллион халық қазір өмір сүруге құқық пайда болды сонымен өмір сүріп жатыр арамызда жүр оны неге ойламаймыз жаңағы мен айтып кеттім қазір 109 мың операция жылына жасалынып жатыр қазақстанда 109 мың адамның өмірі сақталынып қалды деген сөз соның бәрін жойып тастап енді әркім өздеріңді сақтаныңдар мыналар өле берсін деп айтуымыз керек па ол дұрыс па сондықтан ондай сарапшыларға көп құлақ түрмей қазіргі ресми статистиканы бір көзіңіздің шетімен шолып шықсаңыздар ол түсінікті болады ол бір екіншіден жаңа мен бір әңгіменің ортасында айтып кеттім ғой тек қана тырнақ астынан кір іздеп қарай берсең кез келген саладан қателік табуға болады біз одан басқа біз тек адам жанымен адамның бізге сау адам келіп бізге науқас адам келеді ғой оның өзінің
науқасы бар, трагедиясы бар, іштік дүниесі бар, әбден безген келген адам келгеннен кейін әрине біздің дәрігерлермен кездескеннен кейін түрлі-түрлі жағдайлар болуы мүмкін. Ол ешқашан жойылмайды. Ылғи болған да, болады да, бола да береді. Бұдан бұл. Біздің профессиямыздың өзінің бір ерекшелігі сондай. Сондықтан бүкіл медицинада ешқашан әлгі арыз болмайды, бәрі жақсы болады деп еш мемлекет ондай не кепіл бере алмайды. Біздің тек қана алға қойған мақсатымыз қазіргі осы біз қазір көмек көрсетілмей өкінішке орай бүгін қайтыс болып жатқан науқастарды ертең соларды шығарып алатын заманға жетсек деген үлкен мақсатқа жол қоюымыз керек. Сондай бір өзімізге мақсат қоюымыз керек. Әйтпесе былай күнделікті жазылған енді жеңілдірек айтқан кезде арызларға көңіл бөле берсек біз ешқашан алға жылжымаймыз. Жақында ғана әлеуметтік медициналық сақтандыру қорында қоғамдық кеңес құрылды. Сіз сол кеңеске мүшесіз. Жалпы қоғамдық кеңестің денсаулық сақтау саласына пайдасы, сіздің осы қоғамдық кеңестегі рөліңіз қандай? Қоғамдық кеңестің негізгі енді мақсаты біздің құрылған ол қазіргі болып жатқан реформаларға баға беру, дұрыс па, дұрыс емес па. Енді осы кеңестің ішінде де көрінді біздің өзіміздің елдегі осы қызметте істеп келе жатқан тәжірибелі мамандар бәрі жиналдық қой. Қаржыгерлер, депутаттар бар екен ішінде. Иә, менің өзімнің осы салада істеп жатқан 40 жылдан асты ғой мысалға. Ешқашан басқа бизнеске де кеткен жоқпыз, қайда кеткен жоқпыз, осы жерде істеп жатырмыз. Яғни бүкіл тарихты білеміз деген сияқты. Содан егер әрине сол саланың ішінде істеп жүрген қызметкерлер кейде біреумен ақыл сұрағысы келеді, ақылдасқысы келеді. Сонда сол біздің ортамызға келіп, мынау дұрыс па, дұрыс емес па, бұрыс па деп сондай түрлі-түрлі тақырыптарды көтереді. Біз соларға баға береміз, өзіміздің шамамыз келгенше көмектесеміз. Соңғы енді әлгі қоғамда туындап жатқан нәрсе, ақша қайда кетіп жатыр, қаржы қайда кетіп жатыр деп қанша дегенмен мынандай бағдарламаға жібергеніміз дұрыс па деп сол сияқты көптеген сұрақтар туады деп ойлаймын. Соның бәріне біз әрине атсалысып бәріне көмектесуіміз керек. Әйтпесе ол жұмыла көтерілген жүк жеңіл болады дейді ғой. Сол негізгі мақсат сол. Сол біз мен өзімнің сол қоғамдық кеңестегі рөлімді сөйтіп түсінемін. Тек қана енді ар жағада енді ол қоғамдық кеңес негізінде жұмыс істейтін бір орган болғаны дұрыс. Оған түрлі популистерді кіргізіп оны базар қылып жіберген болмайды. Ол ашық болу керек. Ол бұл жұмыс істейтін шынымен ақ ана сараптама беретін қорытынды бере алатын бір орган болу керек. Яғни оның қорытындысымен мысалы басқа органдарда келісетін келіспесін, бірақ сарапшылардың берілген сол қорытындысы ретінде қарап тұр. Сол біздің жүйе солай істесе меніңше сол кезде өз бір авторитеттік бір болу керек, ұғым болу керек, соған жетуіміз керек. Оның уәкілеттік мерзімі бір жыл, иә? Бір жыл дейді, иә. Жалпы сайлау ашық өтті ме әлде жабық түрде өтті ме? Осы сұрақты көп қояды да әлеуметтік желілерге жазып жатады азаматтар. Мен сол жазып жататын адамдарға айтарым бір. Егер бір жазып жатқан адам менің орнымды алып, менің орным өтейінші десе, мен орнымды босатып берейін, кеп істесін. Егер сол осы жерде отырып қызмет істеу оңай деп ойласа, келіп істесін. Оның қандай жауапкершілігі бар екенін білмегендіктен айтылған нәрсе. Мен мысалға өзіме де сол ұсыныс берген кезде біраз ойландым. Мен де мысалға нем бар ол жерде, қандай жауапкершілік, қаншама елдің алдында. Өз мысалға сізге сұхбат берудің өзі де маған жауапкершілік қой. Өйткені мен үлкен саланы қазір қорғап айтып отырмын. Мысалға мына жаққа бәрі дұрыс емес деп айта берген оңай, бірақ соны түзету керек қой, дұрыс жерге келтіру керек, сол үшін жауап беру керек. Сондай мен соның бәрін дұрыстайын деген адам болса, мен қазір тұрайын да осы орынды берейін, істесін. Сондықтан ол бізде сол қазір қоғамдық кеңес бойынша әріптестерімізбен сөйлессеміз, өзіміздің әр адамның өзінің оқыған заттары бар. Сол түрлі пікірлерді салыстырып, өзіңдікімен салыстырған кезде кейде шынымен ақ бір ойламаған жерден бір шешім қабылданады. Сондықтан бұл бір профессионалдардың жиналған бір ортасы болу керек. Сондықтан соны дұрыс түсінген дұрыс, ал ашық жабық деген нәрсе біз документтерімізді бердік, сайлау өтті, сонымен қордың басшыларымен кездестік, сонымен өзінің бір 3-4 кезеңінен өттік енді.
Ол ашық па, жабық па деген мен оның бағаны мен бермейтін шығармын, басқалар берсін. Және соңғы сұрақ, Қазақстандағы мәмс жүйесінің болашағын қалай елестетесіз? Мен болашағын айтып былай айтар едім. Шіркін, мысалға сол 2010 жылды басталған қарқынмен осы 24 жылға дейін жүре берсек, қазір біраз мемлекеттерден озып, бәрі бір ең бір алдағы мемлекеттердің бірі болар едік медицина жайынан. Оның арасында тоқтап қалған, бір кідіріп қалған бір кезеңдері болды. Ең басқы себебі сол ана қаржының үзіліп қалғандары болды. Мысалы, ең біздің салаға қаржының көп берілген кезеңі 13 жыл болған, 2013 жыл. Содан кейін жылдан жылға біресе азайып, біресе көбейіп, бірақ жылдан жылға азайып келеді. Өкініш сондай болып тұр. Қазір мысалға осы мәмісті енгізгелі бері тағы да кішкене жағдай түзеле бастады, соңғы 1-2 жыл қайтадан төмендеп тұр. Оның ішінде әрине пандемия бар, соның кесірі тиіп отыр. Егер осы қарқынмен біз тағы да бір жақсы үрдіс алып, кеңінен дамыта берсек, менімше осы алдағы 5 жылдың ішінде біз осы Орталық Азия, басқа көрші мемлекеттердің ішінде біз медицинада ең бір дамыған мемлекеттердің біріне қосымызға толық мүмкіндігіміз бар. Оған мен сенім өте мол, өйткені ана бәрін көргенде ғана салыстыра аласың ғой. Егер біздің жүйені сынап деген сияқты адамдар енді көп медицинаға қатысы жоқ адамдар түсінбейді. Мен мысалға өзіміздің ауруханаларға, емханаларға Астананың болсын кез келген облысына кіргенде көзім қуанады, жаным қуанады. Мына өз әріптестерім істеп отырған тірліктерін көріп мен қуанышым қойныма сыймайды, өйткені сол істеп жатқан технологияны біз кезінде армандайтынбыз. Оны профессионал емес адамдарға түсіну өте қиын. Мысалы, осы жақында ғана Еңбекшіқазақ ауданының орталық ауруханасына барып келдім. Сол аурухананың кезінде өзіміз салғанбыз. Қазір қандай мамандар, қандай операция жасап жатыр, қандай көмек жасап жатыр. Жаңа лапароскоптық, ангиограф тұр бәрі. Аудандық ауруханада ондай тұру деген біздің кезіміз фантастика болатын ғой. Біздің ғана холдингтің ішіндегі ауруханалар, қазіргі салынып отырған өткендегі жедел жәрдем ауруханасын ашылған кезде барып көрсеңіздер, оның ішіндегі қазір жасалған тірлік енді шынымен-ақ фантастика, ғажап нәрселер. Оны аңсайтынбыз бір кезінде. Сондай технологияға қол жететін қазір кім бар мемлекеттер? Россияның өзі бірде бір тана, Москва жақтары да, қалғандарында ондай жоқ әлі. Басқа жақтарын айтпай ақ қояйын. Соған қарағанда біз Аллаға шүкір үкіметтің, мысалы мемлекеттің арқасында сондай кезге қазір қол жеткізіп отырмыз, жетістікке. Соны ары қарай дамытуымыз керек. Ол ауруханалардың ішінде адамдар істемесе, қажетті дәрі дәрмек болса, ол не үшін керек? Ол тек қана ғимарат қой, ол тас темір. Соның ішінде жүйені ары қарай дамыту үшін оған қажетті қаржы керек, қажетті оған көмек керек. Әйтпесе болмайды, олар дамымайды. Сол дамытқан жүйенің тұрақты болу үшін, өз өзін ғана ары қарай дамыта алатын қабілетін жеткізу үшін сақтандыру жүйесі ғана тек қана оны дамыта алады. Ол дүниежүзілік тәжірибе. Бірте-бірте экономикамыз түзеліп, еліміз дамыған кезде мүмкін баяғы Семашканың моделіне ауысуымыз мүмкін. Яғни жаңа толығынан бюджетке ауыстырып, жаңағы барлығын тегін жасап, мысалға сақтандыру жүйесінен де, бірақ оған біраз уақыт керек. Бірақ уақыт керек, ол үшін үлкен қызмет атқару керек. Бірақ соған жету үшін қазір осы әлеуметтік сақтандыру жүйесімен өтіп, бірлесіп бірлескен жауапкершілік деп айттыңыз ғой. Сол жағында бірге дамытуымыз керек. Сол бір үлкен бір мәселе, бұл жерін айта кететін. Бірлескен жауапкершіліктің қазіргі осы таңда мысалға мемлекет жағында жауапкершілік бар. Ол өзінің жаңа 11 миллион халық үшін ақшасын беріп отыр. Рас қой. Жұмыс берушілер қазіргі жеке меншік болсын, шағын мекеме болсын, олар да өздерінің берген жалақы қорынан белгілі бір процентін қорға беріп отыр, иә. Мысалға, ал жеке адамның өзінің жауапкершілігі қандай болу керек? Мысалы. Оның үлкен бір ар жағында жатқан бір идеологиясы бар, соны қазір бірте-бірте сақтандыру арқылы адамдарға жеткізуіміз керек. Біз қаншалықты қаржы бөліп отырып, беріп жатсақ та, егер адам өзінің денсаулығы үшін жауапты болмаса, денсаулығын дұрыс қарамаса, өзінің денсаулығына немқұрайлы қараса, ешқандай қаржы ешқашан жетпейді біз мемлекетке. Аурудың алдын алуды үйренуіміз керек. Ауырып ем іздегенше ауырмайтын жол ізде деп қазақ айтқан ғой. Негізгі сақтандырудың қағидасы сол.
Сондықтан бірте-бірте біз сол профилактикалық жүйеге ауысуымыз керек. Ең тиімді, ең арзан денсаулық сақтау моделі осы. Неғұрлым қоғамда адамның көпшілігі осындай салауатты өмір салтын ауысса, соғұрлым мына жақта технологияларды арзандай бастайды, жаңағы 2-3 ай кезек күту де керегі жоқ болады, бәрі сонымен айтып шешілетін нәрсе. Мысалға бірақ мысал айтайын, мен сізге мұнда бұл әңгіме ретінде ғой, ондай болмайды заң түрінше мүмкін. Бірақ қазір егер адам шылым шексе, темекі шексе, немесе арақ ішсе, оның қан қысымы көтеріледі ме? Көтеріледі. Мысалға, сол қан қысымы көтерілген адамға біз төмендетін дәрі беруіміз керек пе? Міндетті түрде тегін өмір бойы. Сен немесе темекі сатып ал, жаңа 1000 теңгеге, немесе дәрі сатып ал. Деген адамның өзінің бір таңдауы болу керек қой мысалға. Сен өзің жолыңды өзің таңда. Жауапкершілік деген сол. Сен өзіңе де міндеттеме ал. Жоқ, жарайды, елдің бірі айтады, фитнес керегі жоқ. Кекші жақын, айын үйіңді айланып бір 10 рет жүрші, жоқ деген бір 5000 қадам жасап. Сол жетеді. Ең болмаса соны істей аласың ба? Жоқ, істей алмаймын. Енді саған неге үкімет саған тегін беру керек соның бәрін? Мемлекет жаңа қор беру керек. Сонда адамның өзіне сондай сұрақ қойған кезде адамдар наразылық білдіреді. Неге сен де міндеттісің? Міндетті емес, міндетті ол сенің денсаулығың. Сенің денсаулығыңды өзің сақтамасаң кім сені үшін сақтайды? Оны сен дәрігерді кінәлі, ұр, соқ, одан ештеңе өзгермейді мәселе. Сол адамның сол түйсігін ауыстыру ең күрделі реформа сол. Сол реформаны біз жеткізуіміз керек. Сол кезде ғана елде оңалады, жерде оңалады, сол кезде қаржыңыз жеткілікті болады, бәрі сол өзгереді. Ерік Әбенұлы, алтын уақытыңызды бөліп келгеніңіз үшін көптен көп рахмет. Мен сіздің әлеуметтік желідегі тұрақты оқырманыңызбын деуге болады. Айтарыңыз, жазарыңыз таусылмасын. Аман сау болыңыз. Әмин, рахмет көп.